Студиямызға қош келдіңіздер. Бұл мәселе өз деңгейінде кезең-кезеңмен іске асырылып жатыр. Оған мен келсем деп айта алмаймын, 100% енгізіліп, керемет деп айтуға болмайды. Есеп шотқа түскен ақшаны әкім өз бетімен ақшаны жұмсай алмайды. Халық үйінде отырып, ол жаңағы әкім не істеп жатқанын білмесе, ол қайдан келіп қатысады. Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде келіссөз бағдарламасы. Және бүгін біздің студиямыздың қонақтары аймақ қорының сарапшысы Шолпан Айтенова және Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігі жергілікті өзін-өзі басқаруды дамыту басқармасының басшысы Марғұлан Ермағанбетұлы. Бүгін қозғамақ тақырыбымызды айқындап алу үшін келесі бейнематериалға назар аударайық. Жергілікті өзін-өзі басқару. Бұл күн тәртібіне шыққан мәселелердің тамырын дөп уақытында басып, олардың асқынып кетпеуіне жол бермеу. Ұлан ауданы Айыртау ауылының тұрғындары өз проблемаларын өздері шешіп үйренген. Ауыл тұрғындары арнайы жиналыс өткізіп, мәселелерді жіпке тізгендей етіп анықтайды. Содан кейін барлық тұрғындар қандай да бір сұрақ бойынша бір ауыздан ең дұрыс деген шешімді қабылдайды. Осындай жиналыстардың арқасында тұрғындар ауыл көшелеріне жарық шамдарын орнатып алды. Бұл жастардың, кішкентай балалардың, жас жігіттер мен қыздардың бас қосатын жері. Кешкісін күн ұясына батқанда ештеңеден қорықпай, мектептен қайтып, көшеде қыдыруға болады. Біздің ауыл үшін бұл үлкен жетістік. Айта кету керек, мемлекет қазынасынан мұндай нысандарды салуға бірде-бір тиын жұмсалмады. Шағын ауылда қолма-қол ақшаның бақылау шоттары толтырылмайды. Ешкімге айыппұл салынбайды, сырттан келетін қаржы жоқтың қасы. Сондықтан ауыл тұрғындарының бар үміті қоғамдық, үкіметтік емес ұйымдарда. Асхат Жанбосынов Ұлан жастары бірлестігінің басшысы. Оның арқасында өңірге гранттық қаржы тартылды. Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасы аймақ әкімшілігіне 20 миллион теңге қаражат бөлді. Бюджеттен қаржы қашан бөлінеді? Не істейміз деп біз қол қусырып отырған жоқпыз. Барлық нұсқаларды қарастырып, қажетті жерлерге хат жазып, керек есіктерді қағып жүрміз. Мәселен, өткен жылы біз грант ұтып алдық. Соның арқасында мәдениет үйіне пиролизді пеш орнаттық. Бөлінген қаражат тек қана Айыртауға емес, сондай-ақ жақын жатқан көрші ауылдарға да бұйырды. Мәселен, жуырда Алмасай селосында құны 3 миллион теңге тұратын жылыжай өз жұмысын бастайды. Бұдан басқа 18-ге жуық шағын елді мекен көшелеріне де жарық шамдар орнатылды. Ауыл аймақтағы өмір сүру деңгейін қалай көтеруге болады? Қоғам үшін маңызды шешімдерді жергілікті деңгейде қабылдау үшін не істеу керек? Бүгін біздің тақырыбымыз жергілікті өзін-өзі басқаруды дамыту. Осы тұрғыда Марғұлан мырза, сізге бірінші сұрақ. Жергілікті өзін-өзі басқарудың моделі шетелдіктерден қаншалықты алшақ, немесе ұқсас? Жалпы біз жергілікті өзін басқарудың әлемдік тәжірибесін айтқан кезде, біз қай елді негізге аламыз? Біз қазіргі таңда Польша елінің тәжірибесін ала отырып, өз елімізде осы мәселені дамытып жатыр. Неліктен біз ол елдікін алып отырық? Өзіңізге мәлімі, Польша елі біз сияқты да социалистік кезеңнен өткен елдердің бірі. Сонымен қатар ең ұқсас мәселенің бірі бұл, яғни әкімшілік аумақтық бөлініс Польшадағы біздің елдегімен бірдей. Енді сол жүзеге сәтті асып жатыр ма? Қазақстандағы жергілікті өзін басқару дамыту 2 кезеңді құрайды. Соның бірінші кезеңін біз қазір іске асырдық. Яғни 13 жылы жергілікті өзін басқару мәселесі бойынша біз бірқатар заңнамалық актілерге өзгеріс енгіздік. Соған сәйкес біз бірінші кезеңді іске асырдық. Яғни бұл жерде 3 міндетті шештік. Ол яғни халықты жергілікті мәселелерді шешудегі қатысуын арттыру, сондай-ақ әкімдерді тағайындау барысында мәслихаттардың рөлін арттыру, сондай-ақ сол сайланған әкімдердің қаржылық экономикалық дербестігін кеңейту бойынша бірқатар мәселелерді іске асырған болатынбыз. Шолпан, ал сіз қалай ойлайсыз? Деңгейі жеткілікті ме? Бүгінгі таңда енді ол шетелдік жаңағы нені тәжірибеден алатын болсақ, ол шетелдіктерде өздерінің дербес өзінің бюджеттері болады. Ал бізге бүгінгі таңда бізде дербес бюджет жоқ, бірақ жергілікті әкімдер өздерінің қолма-қол бақылау шоттарын ашып, сол жерге жаңағы кіріс көздерін кіргізе алады. Ол жаңағы бақылау шоттарында ақшалар жиналып жатыр. Ал статистикаға келетін болсақ, 500 миллион теңгеден астам ақша жиналды. Ал бірақ артынан қазатын болсақ, сіздер көресіздер, сол 500 миллионның 300 миллиондан астам ақшасы ол Маңғыстау облысында жиналып отыр. Бүкіл әкімдерде өздерінің жеке дербес есеп шоттары ашылды. Бұл заңнамалық тұрда
қолма-қол бақылау есеп шоттары дейді. Яғни бұл халықтың, сол жергілікті халықтың ақшасы. Енді бұл ақша қандай көздерінен түседі? Бұл яғни ауылдық елді мекенде орналасқан жарнамалардан түсетін қаражат, коммуналдық меншікті жалға беруден түскен қаражат, сондай-ақ әкімдердің елді мекенде әкімшілік құқық бұзған үшін жаза ретінде түсетін айыппұлдар, сондай-ақ сол елді мекендердің заңды немесе жеке тұлғалардың өз еркімен берген түсімдерінен құралады. Енді 2015 жылдан бастап бұл есеп шоттарға салықтың 4 түрі түсетін болады. Бұл яғни сол елді мекендегі жеке тұлғалардан түсетін жер салығы, көлік салығы және мүлік салығы. Сондай-ақ жеке кәсіпкерлердің түсетін салық түрлері. Бүгінгі таңда осы бақылау шоттарының жаңағы шарттары біздерге барлық әкімдерге бізде енді бүгінгі таңда 2,5 мың ауыл жаңа округтер бар, 2,5 мың сайланған әкімдер бар, жергілікті өзін басқару басшылары дейміз. Олар енді сол заңды, сол кіріс көздерін жаңағы барлық сотай орта жаңағы бірдей деңгейде кіріс жаңағы көзін кіргізе алмайды деп айтуға болады. Нәтижесі сонда мәселе туындайды. Не істеу керек? Сол біздің өйткені жергілікті өзін басқару дегеніміз, ол жергілікті маңызды сұрақтарды шешу. Ол сұрақтарды шешу үшін қаржы керек. Ал бір ауыл әкімі 10 миллион теңге жиналады, бір ауыл әкімі ештеңе жиналмайды. Сол кезде ол қалай жергілікті маңызды сұрақтарын шешеді? Сондай сұрақтар, сондай мәселелер туындайды. Бірінші тұжырымдаманың нәтижесіне келгенде. Есеп шотқа түскен ақшаны әкім өз бетімен ақшаны жұмсай алмайды. Яғни тек қана жаңағы жиналыстардың шешімімен, яғни хаттамалық түрде болашақта ақша қайда жұмсалады. Яғни болашақта бұл ақшаның жұмсалысы тек қана халықтың шешімімен ғана шешілетін болады. Әрине, бұл ақшалар түскен қаражаттар толыққанды сол елді мекеннің мәселесін шешуге жетеді деп біз айта алмаймыз. Бірақ біз халықты тарту бойынша бұл жергілікті өзін басқарудың негізгі принциптерін іске асыруға ықпал жасайтын нормалардың бірі болады. Қазір мынандай пікір бар. Халық шын мәнісінде осындай жиындарға белсенді қатыса қоймайды екен. Соған келісесіз бе? Оған мен келсем деп айта алмаймын, өйткені халықтың қатысуы, оның да шарттары бар. Халық үйінде отырып, ол жаңағы әкім не істеп жатқанын білмесе, ол қайдан келіп қатысады. Ал халықты қатысу үшін, жаңағы қоғамдық қатысу дегеніміз, не қоғамдық қатысу дегеніміз, ол жаңағы жергілікті әкімшілікпен келіссөзге отыру. Келіссөзге отыру үшін әкімнің не істеп отқанын халық біліп отыру керек. Біліп отпаса, ол қалай қатысады үйінде отыр. Сондықтан да ең бастапқы осы жаңа халықтан қатысуын арттыру, не істеу, ол бастапқы шарты ол әкім. Әкім жаңағы өзі сондай жаңағы іс-қимыл жасаса, ол қарым-қатынасты нығайту үшін, кеңейту үшін қарым-қатынасты, ол халықты шақыру керек. Ал әкімдерге ол керек пе? Ол жақсы сұрақ қойып жүрсіз, бүгінгі таңда әкімдерге керек пе деп. Енді бұл жаңағы соңғы өзгерістер алдында, осы соңғы бақылау шоты ашылып жатырмыз дейміз, заңда өзгерістер енгізіліп жатыр дейміз. Сол өзгерістер енгізілмей жатыр, әкімдерге ол керек емес деп айтуға болатын еді. Халық көбінесе әкімге жүктей салады. Бізде әкім бар, ол мемлекет тарапынан ақша алады, сол себептен әкім сол мәселені шешу керек дейді. Бірақ жергілікті өзін басқарудың негізгі принципі сол мәселелерді тек қана әкім емес, бұл әкіммен бірлесе отырып, әкімнің керісінше халықпен бірлесе отырып шешім табу болды. Жылына бір рет жаңағы әкімнің есеп беру жаңағы несі бар, жиындары бар, соны жылына бір рет келіп жаңағы әйтеуір бір 50-100 адамды жинап, осындай бір жыл істедік дейді, қағазын оқиды да кетеді әкім. Сондай жаңа қалыптасқан жағдай болды. Ал қазірге келетін болсақ, бақылау жаңағы қолма-қол бақылау шотында бір теңге түссе де, оны жаңағы жоспарлау керек. Жоспарлау үшін халықты жинау керек. Ең кемінде заң талабымен, ең кемінде жылына әкім өз халқымен 4-5 мәрте кездесу керек. Сол себептен халық заңның нормаларын
халық арасына түсіндіру керек. Халық өз тарапынан осы нормаларды түсіну арқылы белсенді түрде өз тарапынан да осы мәселелерге қатысып отыру керек. 500 миллион теңге жиналды деп айтып кетсек, бүгінгі таңда оның 70%-ы жинаған әкімдер ол ақшаны жұмсамаған. Бір жыл өтті деп айтуға болады, ол ақшаны жұмсамаған. Өткені не үшін жұмсамаған десек, біріншіден оларға жаңағы тәжірибе жетпейді. Екіншіден, ол бірінші рет болып жатқан жағдай, бірінші рет жаңағы жергілікті әкімге ол қолма-қол ақша түсіп, оны жұмсау керек. Жергілікті әкімшіліктер өздеріне жаңағы дербес жауапкершілікті алуға дайын емес. Бірақ әкімге ол халықпен жұмыс істеудің жаңағы нелерін көрсету керек. Қандай пайдалы жерлерін көрсету керек. Былтыр жылдың өзінде біз оннан астам облыстық орталықтарында, облыс орталығында, нақты сол елді мекендерде әкімдердің қатысуымен, сондай-ақ жергілікті қауымдастықтың да қатысуымен осы мәселелерді түсіндіру бойынша осындай жиындар өткізген болатынбыз. Мысалы, мен сіздерге бір мысал келтіріп келсем, Іле ауданында, Алматы облысында Ащыбұлақ ауыл әкімі бар. Сол жаңағы ауыл әкімі әр көшеде сайлау өткізіп, көше басшысын сайлаған. Көше басшылары сайланып, әр жаңағы бір ауыл округі 4 елді мекеннен жаңағы сайланса, 4 елді мекеннен қоғамдық жаңағы жиналыстың басшысын сайлаған. Сөйтіп, әкім әр өзінің 4 ауылының әр көшесінде болып жатқан жағдайды біледі. Ал екіншіден, сол халық соны біліп отырып, өзінің әкіміне сенім артады. Бізде көрермендерде өз сұрақтарын қоюға мүмкіндік бар. Қарағанды облысындағы Абай қаласының тұрғыны Саян Әлімбекұлы мынандай сұрақ қояды. Өзі осы мәслихаттан бөлек жергілікті өзін-өзі басқаруды дамыту үшін бір қоғамдық ұйымды ашқысы келіп отыр. Сол үшін рұқсат қағазы керек пе, әлде оған құжаттар жинау керек пе? Енді мен бұл сұраққа былай жауап берсем, жергілікті мәселелерді шешу үшін ешқандай қоғамдық ұйым қажет емес. Егер жаңағы сұрақ қойшы тұлға сол елді мекен азаматы болса, сол жақта тікелей тұрғылықты, ол жаңағы жиналыста қатысып, осы мәселелерді сол жерде айтып, сол жерде шешуге болады. Мен онша келіспеймін бұл жауаппен, өйткені бір жағынан заң бойынша енді жергілікті қоғамдықтың жиналысы, жиындары бар. Сол жерде жаңағы жергілікті мәселелер шешілу керек. Жақсы тәжірибелерді айтатын болсақ, осындай қоғамдастықтар өздерінің жаңағы жиналып, қоғамдық ұйым ашып, ол қоғамдық ұйымға жаңа неше түрлі нелерге қатысып, байқауларға қатысып, қаржы теріп, ол жаңағы жергіліктердің нелерін естеп, неше түрлі жаңағы қызықты жобалар істей алады. Ақтөбелік көрермен Зерде Ахметоваға мынандай сауал жолдапты. Жергілікті мәслихаттардың нақты құзыреті жайлы айтып кетсеңіз. Аудандық мәслихаттардың құзыреті ол бастапқы аудандықты дамыту бағдарламаларын қабылдайды, аудандық бюджетті қабылдайды, аудандық бюджетті атқарылған есебін қабылдайды және ауыл әкімдерін сайлайды. Жергілікті халық өзінің мүддесін, өзінің ойын, талабын осы депутаттар арқылы жеткізеді. Яғни депутаттар қазір өкілді орган болып табылады. Яғни жаңағы мәслихаттардың сессияларында, мәслихаттардың тұрақты комиссияларына әр тұрғын барып, сол жерге өзінің ойынды айтып жеткізе алады. Құрметті қонақтар, біздің студиямызға келіп, осындай қызықты әңгіме құрып, ортақ бір келіссөзге келдіңіздер деген пікірдемін. Сіздерге үлкен рахмет. Саясатта жүргендердің айтуынша, қоғам биліктің жоғарыдан емес, төменнен басталатын есте ұстау қажет. Биліктің бұл нысаны халықтың да қолында, билік бар екендігіне саяды. Бұны бізде естен шығармайық. Эфирде келесі көрсеткенше. Әкімдердің оларға қаржы беруге болмайды, ол қаржыны басқаруға ондай жаңағы қабілеті келмейді, оның тәжірибесі келмейді, дайын емес. Мен Шолпанның бұл мәселесін айтқан тұжырымымен келіспейтін тұстарым бар. Біз бірінші халықты үйретуіміз керек, сол ақшаны пайдалану бойынша. Сол себептен мен ойлаймын, біз мемлекет тарапынан нақты шешімдер қабылдап жатыр. Яғни бұл мәселені кезең-кезеңмен ғана енгізу қажет.